Армысыздар, аймақтың бастарнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдо тұрмада Айгүл Жұмасқызы. Қазақстан Республикасы премьер-министрі іссапармен Алматы облысына келді. Жетісу өңіріндегі көктемгі егіс жұмыстарымен газдандыру, тұрғын үй және әлеуметтік саладағы жұмыстардың іске асу барысын бақылады. Арнайы сапар барысында Асқар Мамин Ескелді, Ақсу, Талғар, Балқаш ауданымен Талдықорған қаласында болды. Алматы облысы аграрлы аймақ, ел экономикасының елеулі бөлігін құрайды. Республикадағы ауыл шаруашылық үлесі 16-18%. Қант қызылшасын егуде алтын қорында 75% өндіреді. Былтырдың өзінде 14 мың гектарға тәтті түбір сеуіп, 525 мың тонна өнім жинаған. Биылғы меже 16 100 гектар, 644 мың тонна. Соның ішінде Ескелді ауданы 3400 гектар алқаптың әр гектарынан 440 центнерден өнім алуды көздеп отыр. Ірісі нам шаруа қожалығы. 20 жыл бұрын құрылған Іргелі іс жүргізіп отыр. Өңірге келген үкімет басшысы іс сапарын осы шаруашылықтан бастады. Сахарную свеклу, картофель, овощи, кукурузу, сою, пшеницу, ячмень. Шаруа қожалықтың 4 гектарға жуық ауыл шаруашылыққа жарамды жер бар. Оның тең жартысы екі салқабы. Алқапты жырту, егу, күтіп баптау мен жинауға 31 ауыл шаруашылық техникасын пайдаланады. 70 тұрақты жұмыскері бар. Көктем мен күзгі науқанда тағы 30 адам жұмысқа тартылады. В этом году мы посеяли 150 гектаров сахарной свеклы. Агрокорпорация қолдауымен көктемгі дала жұмыстарына 6%-бен несие алдық, пайдамызға жараттық. Барлық минералдық тыңайтқыштарды алдық. Арзандатылған дизель отын литра 165 теңгеден алып жатырмыз. Қант қызылшасы мен жүгеріге субсидия алуды жоспарлап отырмыз. Ауыл шаруашылық өңірдің басты саласы. Мұны бұл саладағы өңір көрсеткішімен танысқан премьер-министр де айтты. Жалпы өткен жыл қорытындысы бойынша облыста жалпы өнім 113.4 миллиард теңгеге жетті. Агроөнеркәсіп кешенінде 13.9 миллиард теңге инвестиция тартылды. 7.9 миллиард теңгесі ауыл шаруашылығына. Екі сервистік дайында орталығы құрылды. Онда 81 техника бар. Мынандай жүгері тазалау техникасы сияқты. Бұлар 500 немесе 700 гектар жерді игер алады. Былтыр облыстағы агроөнеркәсіп кешеніне 52,1 миллиард теңге мемлекеттік қолдау көрсетілген, оның 43,2 миллиард теңгесі субсидиялауға бағытталды. Бұл мақсатқа 2020 жылы бюджеттен 47,2 миллиард теңге бөлінді. Картоп өңірдегі қант қызылшасымен жүгерден кейінгі негізгі өнім. Әзірге облыс қан емес таяу аймақтарды қамтып отыр. Негізінен Нарынқол, Кеген, Кербұлақ ауданында өсіріледі. Алқабын ұлғайтып, өнім сапасын жақсарту облыс әкімінің басты назарында. Біз голландық тұқым алдық. Әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы 200 миллион теңге бөлдік. Біз оны отырғыздық, бірақ ешқайда сатқан жоқпыз. Тұқымға арналған қор жасадық. Қазір барлығын шаруаларға бердік. Олар 3300 гектарға картоп екті. Бұл береке шағын ауданы. Коттеджді қалашық аумағы 106 гектар болады. Жоба құны 8,2 миллиард теңге. Вот эта школа, у нас магазин, там еще что-то. Торговый дом, общественная баня, медицинский центр. Все. Бұл жерде 620 үй жоспарланған құрылысы. Қазір кезде былтыр 19 жыл 157 үйді кілттерін тапсырдық. Биылғы жыл 71 үйді тапсыруға дайынбыз. Қазір кезде мысалға 392 үйдің құрылысы ары қарай жалғастырылды. Барлық инженерлік жүйелердің бәрі мұнда қосылған. Оның үстіне жол және көріктендіру жұмыстары аяқталу үстінде, яғни жұмыс қарқынды жүріп, нұрлы жер бағдарламасының арқасында осы істі атқарып жатырмыз. Мұнан басқа осы жылы қалада 132 400 тұрғын алаңдарын пайдалануға беру жоспарда. Көп қабатты 19 үйдің құрылысы да биыл бітуі тиіс. Жоспар бойынша келер жылға 7 үйдің құрылысы ауысады. Демек 307 пәтер беріледі. Үкімет басшысына тұрғын үй құрылысы бойынша да жобалар таныстырылды. Нұрлы жер, бақытты отбасы, 7-20-25, 5-10-20 бағдарламаларының іске асырылуы баяндалды. Бір және екі қабатты коттедждердің салыну сапасы көрсетілді. Құрылыс басталды. Вот планируем мы в этом году 530. Мына по программе только. Көрдіңіз ба? Үкіметтік комиссия бағыталған келесі нысан 288 орындық студенттер жатақханасы. Ішіне бас сұхбас бұрын Асқар Ұзақбайұлы өңірдегі газдандыру жұмысымен танысты.
Меморандум с Казтрансгазом был заключен. Казтрансгазбен 12,5 миллиард тенгеге меморандум жасалды. Олар еңбекші қазақ агроэсіменен шелекті газдандырды. 14,5 миллиард тенге жеке қаржы шарын агроэсімен шоншыға тартылды. Және Қытайға газ құбыры агроэсімен салынды. Бұл 15 ауданмен қалаларды газбен қамтуға мүмкіндік берді. Қазір 144 елді мекен толық газдандырылды. Бұл облыстың 1 миллион 100 мың тұрғыны газбен қамтылғанын білдіреді. Яғни 26% орындалды. Келесі кезекте 5 аудан тұр. Осы тамызда Үшарал аймағы, Сарқан, Ақсу аудандары бойынша жобалық құжаттама аяқталады. Айта кету керек, газдандыру жұмыстарына республика облыс бюджетінен бөлек жеке кәсіпкерлер тартылған. Үлесі 4-тің 1-ін құрайды. Вот то, что вот это Жахсон Кушкемпиров сделал, вот эту газификацию, Копчегай и Заречный. Полностью сейчас газ и котельня на газе, это весь город газифицирован. А он вот, возоинвестиционный? Возоинвестиционный. Менеджер Хайрат Бурумбаев, вот Чунджу провел, тоже где-то около 6 миллиардов, да? 8,2 миллиарда. Жол логистикасы дамыған өңіріміздің бас күретамыры. Бүгінге дейін республика облысқа қарасты жолдардың көбі жасалды. Ендігі міндет 2020-2025 жылдарға арналған нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы. Облысының жолға 26 миллиард бөлінген. Осы жұмыстардың бәрін біз бітіргенде бұл жолға 84% шығарамыз. 80% шығарып отырмыз. Ал егер мына нұрлы жол бағдарламасына берілген Үкімет басшысы назарынан шамалғандағы жол құрылысы да тыс қалған жоқ. План бойынша 25-ші ауысқа дейін дегенбіз, біз оны бір жарым ай бұрын бітеміз. Қазір жүр бәрін жасап қойдық. Жетісу туризмнің төрі. Жол дұрыс болса, жергілікті тұрғындар да туристер де көптеп келмек. Осы мақсатта облыста туристік нысандарға баратын 190 шақырым жол жөндеу қажет. Қазір Балқашқа баратын Талғардың айналмасы, Алакөлге шығатын жол өз қаржымыздан жасалып жатыр. Асқар Ұзақбайұлына жұмыспен қамтудың жол картасы аясындағы жұмыстар да таныстырылды. 500 километров дорог отремонтируем в 220 поселках. Мұнда біз 220 ауылдағы 500 километр жолды қалпына келтіреміз. 53 елді мекеннің ауызсу мәселесін реттейміз. 84 ауылда жарық орнатып, паркеттер төсейміз. Жол картасы бойынша 7 мектеп салып жатырмыз. Оның 6-ауы үш ауысымды мектептерді азайтуға бағытталады. Студенттік нысанның құны 2,3 миллиард тенге, 13 қабаттан тұрады. Тұрғын қабаты 10, 288 орын, 96 бөлме. Магистралды инженерлер желісі жасалып, іші заманға сай жабдықтармен қамтылған. Студенттер үшін бар жағдай бар. Шемадандарымен кіреді, сентябрьде болды. Телевизор бар, комната бар специальный. Комната отдыха, столовая, библиотека, прачечная, бәрі бар. Көріктендіру жұмыстарын бітірейін деп жатырмыз. Көріктендіру жұмыстарының толығымен 90% бітті. Қазір кезде ағаштар егізу, егу, гүлдер егу және кейбір жаяу жолдарын орындарына келтірсек, сонымен бұл көріктендіру жұмыстары да бітеді. Биыл Қызылағаш су сақтау қоймасы іске қосылады. Естеріңізге сала кетейік, 2010 жылы бөгет жарылып бір ауылды шайып өткен. 2016 жылы нысанға қайта жаңғырту жұмыстары басталды. Жоба құны 6 миллиард теңгеге жуық. Қазір бөгет су толтыруға даяр. Іске қосылған соң аудандағы суармалы алқап 7000 гектарға ұлғаймақ. Бұл өз кезегінде қант қызылшасы, бақша шаруашылығын және басқа да агросаланың дамуына ықпал етпек. Сейчас уже май, июнь уже начинает уменьшаться. Да, в июне еще будет таяние ледников. Да, да. А потом уменьшаться. Да. Опять вот это снеговой покров. На следующий год, я думаю, будет полный. По расчетам так, да? Облыс мал шаруашылығында да ілкімді істер көп. Бірі Балқаш ауданындағы Динара Ранчо жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Келешегі зор. Агрокешенге үкімет басшысы арнайы барды, жұмыспен танысты. Холдинг басшылығының айтуынша, елде алғаш болып ақш ауыл шаруашылық өндірушілермен келісім жасалып, 250 бас асыл тұқымды Герефорд сиырын сатып алған. Бүгінде саны 12200-ге жетті. Жылына 1000 тоннадан аса сапалы сиыр етін дайындайды. Тәулігіне 60 тонна сүт сауылады, 20 тонна күріш өңделеді, 800 адамды жұмыспен қамтып отыр. Планы холдинга у нас сосредоточены именно на... Холдинг жоспары өз өнімімізді фермадан дүкен сөресіне дейін даралай сауда нарығына шығару, жоғары сапалы органикалық және био өнім алуды көздейміз. 2022-2023 жылдары тәулігіне 150 тонна сүт алсақ дейміз. Талғар ауданындағы омарта шаруашылығымызды да экспортқа шығарып, Қытайдың мемлекеттік тауарлы тізіміне енгізгіміз келеді. Иран және таяу шығысқа сиыр мен қой етін шығаруға келісім сөз жасалып жатыр.
Здесь представлена от юга сорта до севера вся линейка. Обратите внимание, соя обычно 3 бобика, а здесь 4. Ғылым жақсы өнім кепілі. Байсерке агро холдингінің башлығы осы қағиданы ұстанады. Межелі міндетті орындау үшін ғылыми зерттеу институттарымен тығыз байланысты. Екі салқабына ақылды суарусында инновациялық тәсілдерді енгізеді. Айтуларынша төтенше жағдай қолды байламапты. Қайта балқаштықтарсында облыста ұйымдастырған жасыл дәліз байсеркеліктерінде ісін ілгерілеткен. Жаңашыл компания жұмысын премьер-министр арнайы барып көрді. Ең басты жоспар ол біздің ауыл шаруашылықты ары қарай дамыту. Дамыту өнімділігін арттыру. Бұның бәрін тек қана инновациялық жолмен, ғылыми білімнің және өндірістіктің бірге басын қосып ары қарай дамыту. Оң істері басым облыс жұмысы өзге өңірлерге үлгі болары анық. Осылай деген үкімет басшысы жетісулықтарға риза болды. Амандыққа басулы бастаған облыс атқамінерлеріне табыс тілеп, өңір өркендеуіне тілектестік білдірді. Жайзыра Исаева, Жасұлан Шынкенже, жетісу телеарнасы. Талдықорғанда құрылысы аяқталған медициналық зертхана жуырда қолданысқа беріледі. Осы орайда бүгін аймаққа үкімет басшысына ерегелген вице-премьер Ералы Тоғжанов нөмір 7-ші орталықтандырылған медициналық лабораторияның ғимаратын барып көрді. Жаңа зертхана әмбебап қазіргі жағдайда COVID-19 инфекциясын анықтай аларлық мүмкіндігі бар. Мұнда сырқаттанушыларға кеңес беру кабинеттері де бар. Зертхана жобасы мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде іске асырылған. Сондықтан мұнда компанияның ақылы қызметімен бірге мемлекеттік тапсырыс шеңберінде де қызмет көрсетіледі. Нысанға жаппай заманауи аппараттар қойылады. Сондай ақ маммографиялық тексеру кабинеті жұмыс істейді дейді жауаптылар. Құрылыс барысынан соң Ералы Лұқманұлы облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұмановтан аймақтағы жұқпалы індет бойынша бар ахуалды сұрап білді. Тұрғындар арасында тест бойынша тексеру жүргізуді тоқтатпауды тапсырды. Зертханалық қызмет ақысының халықтың жағдайына сәйкес болуында есте ұстау керектігін айтты. Айта кетейік, бүгінгі күні облыста COVID-19 инфекциясына тексерудің тәулігіне 2500 зерттеу жасалған. Осы зертхана іске қосылғаннан кейін зерттеулердің санын 3000-ға жеткізуге мүмкіндік бар. Ал жалпы облыста бүгінгі дейін 38000-нан астам зерттеулер жасалған. Сейчас мы находимся в здании. Бұл Талдықорғандағы орталықтандырылған медициналық лаборатория, зертхана Алматы облысы бойынша 7-ші талдау мекемесі. Құрылыс жұмыстары 2018 жылы шілде айында басталды. Алдағы маусым айында ашу жоспарланған. Жақын күндері халыққа қызмет көрсететін боламыз. Жалпы орталық 3 қабаттан тұрады. 1-2 қабаттарында медициналық орталық болады. Мұнда сырқаттанушыларға кеңес беру кабинеттері де бар. Нысанға жаңа заманауи аппараттар қойылады. Мамандар күніне 100-150-ге жуық адамды қабылдайды. Талдықорғандағы халыққа қызмет көрсету орталығының жұмысы 12 мамырдан бастап жаңа форматта жүргізіле бастаған еді. Қазір орталыққа тек қана құжаттарын қағаз жүзінде рәсімдейтін тұлғалар ғана барады. Оның өзінде онлайн режимде кезекке тұрады. Сондай ақ қазір өңірде тұрғындардың өз-өзіне қызмет көрсетуіне де жағдай жасалған. Мәселен, шаһардағы 10 мекемеде эгов бұрышы ашылған. Осы жаңа үрдіске байланысты арнайы құрылған ведомство аралық жұмыс тобы рейд жүргізді. Нәтижесінде бірқатар кемшіліктер анықталды. Қызмет көрсету бұрыштарының аздығы, қажетті құралдардың жетіспеуі, ескілігі тағы бар. Тексеру тобы олқылықтарды түзету бойынша ұсыныстар жолдады. Мерзім бекітті. Талдықорған қаласының әкімдігіне, мына қалада халқымыз жиі шоғырланатын, немесе халқымыз жиі жиналатын логистикалық мәселелерге қатысты қосымша өзіне-өзіне қызмет көрсету бұрыштарын құру, оларды тиісті жабдықтармен қамтамасыз ету бойынша ұсыныс айтылатын, берілетін болады. Сонымен қатар мына құрылған мемлекеттік органдарда құрылған өзіне-өзіне қызмет көрсету бұрыштарын жабдықтау, мына қажетті қағаз бен қажетті құрал жабдықтармен қамтамасыз ету мәселесі бойынша ұсыныс беріледі. Ол ұсыныс тек қана беріліп қана қоймай, бұның әрмен қарай өзінің нақты аяқталуы бойынша жұмыс тобының мүшелерімен бақыланады. Рамазан мейірімділік айы, қасиетті кезеңде халық қайырымдылық қоры Сарқандық 130-дан астам отбасына көмектесті. Аудан еріктілері олар дайындаған азық-түлік толы қораптарды мұқтаж жандардың үйіне жеткізіп берді.
Азық-түлікке толы қораптарды ерікті жастар арнайы тізімге енген отбастарының үйдейіне жеткізіп берді. Топтама ішіне он макарон өнімдері, өсімдік майы, қарақұмық, тәттілер салынған. Жалпы 400 қорап азық-түлікке қоса 665 литр күнбағыс майын әзірлепті. Акция аясында көппалалы жанұялар, мүмкіндігі шектеулі жандар мен зейнеткерлер қамтылды. Қайырымды жандардың шапағаты тигендердің бірі Бағила Нұрболат. Ол 10 баланың анасы. Алтауы мектеп жасында. Алдында да берді. Ол кезде де осы ондар берді. Енді май берді, күріш берді дегендей. Бүгінде келіп жатыр енді. Бұлай енді өкіметке де. Мына жастарға да рахмет, бүйтіп келіп көңіл бөліп жатқандарына бізге. Шара оразаға орай ұйымдастырылды. Биыл әрі еріктілер жылы. Ұйытқы болған халық қайырымдылық қоры. Олар жалпы саны 133 сарқандық жанұяға көмек қолын созды. Рахмет сендерге. Мына ораза қабыл болсын, айт қабыл болсын. Өсіп ауырмай шапқылап, мына ауырғандарға көмектесіп, әрдайым көмектеріңді аямаңдар. Тәжвирусы тұсында сарқанда еріктілер саны артқан. Жеке кәсіпкерлердің қолдауымен 250 отбасына карантин кезінде жалпы сомасы 6,5 миллион теңгеге көмек көрсетіліпті. Қазіргі таңда Сарқан ауданы бойынша 2 волонтерлық ұйым қызмет атқаруда. Еріктілер аудан бойынша ардагерлерге көмектеседі. Немесе осындай халықтан, меценаттардан келген көмекті мүмкіндігі шектеулі немесе өмірлік қиын жағдайда қалған отбасыларға апарып тасуға көмектеседі. Әлбетте, осындай көмектің арқасында олар қазаққа ең керек зат алғыс алады. Амина Құдайберген, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Сарқан ауданынан. Шариғатымыз бойынша айт намазын жамағатпен оқу уәжіп. Алайда ертеңгі құлшылық шарасы мешіттерде жамағатпен өткізілмейді. Карантиндік жағдайға байланысты аталған рәсімді үйде орындау құптанылды. Айт намазы күн аспанға арқан бой көтерілген сәтте оқылады. Аталған күн мұсылмандар үшін мереке болғандықтан сәресі ішілмейді, күндіз аузы ашық болады. Осыған орай Алла елшісі ораза және құрбан айт күндері ораза ұстауға тыйым салған. Ораза айт мұқтаждарға көмектесетін, сондай ақ туған туысқа жақсылық жасайтын күн. Баршамызға мынау ертеңгі кіріп жатқан қасиетті айт мерекесі құтты болсын. Айт намазын оқу жалпы мұсылман адамға жұма намазы қандай парыз болса, сол сияқты міндеттелген намаз. Алайда биылғы мынау жағдайға байланысты, індетке байланысты айт намаздары мешіттерімізде оқылмайтын болып тұр. Яғни әркім айт намазды өзінің үйінде қосымша намаз қылып, нәфіл намаз қылып, дұха намаз ретінде оқуға біз үндеп жатырмыз. Хабарымызды жалғастырамыз. Облыста үйсіз жүрген үш отбасы баспаналы болды. Олар Алагөл, Ақсу, Көксу ауданының тұрғындары. Үйгілтерін қуаныш иелеріне Талдықорған өңірлік зекет қорының өкілдері табыстады. Шара ел үлесі пәтерге жобасы аясында ұйымдастырылып отыр. Айжан Берліқожанова жалғыз бастана, екі баланы өз өсіріп тәрбиелеп отыр. Осы уақытқа дейін Көксу ауданына қарасты Көксу бекетінде пәтер жалдап келген, тосыннан тартуға тосылып қалды. Жеке үй болатынына әлі де сене алар емес. Бұрында да сол Көксу ауданында тұрдым, квартирада тұратынмын. Сосын шамам жетпейді, көп квартира ауыстырдым. 4 жылдың ішінде 7-8 квартира ауыстырған күндерім болды. Сол пәтерді енді ары қарай өмірімді жалғастырсам ба деймін екі баламмен. Айнұр Обыраева 5 баланың анасы, Алакөл ауданында тұрады. Бұрын соңды жеке басында үйі болмапты. Қазіргі қуанышын сөзбен жеткізе алмайды. Бүгінгі жасап жатқан шараларыңызға мында бір рахмет. Мына көптен бері осындай үйге неге мұқтаж едік. Міне бүгін баспаналы болып алған пәтеріміз құтты болып, ішіне малға, балаға, сырты малға тосын. Сіздерге алғысымыз шексіз. Кең болсаң, кем болмайсың. Зекет қорының өкілдері осы қағиданы ұстанады. Осымен 213, 214, 215-ші баспана кілтін табыстап отыр. Ұйымдастырушылар мұқтаж отбасыларға берілетін үйдің бәрі жомарт жандардың тиындап берген ақшасына алынғанын айтады. Игілікті іске республикаға танымал жергілікті өнер иелері де куә болды. Ақжарма тілектерін арнап бата берді. Тамдарың азанды болсын, үйлерің қазанды болсын. Шаңғырақтан чат құйылып, дастарқанға жұрт жеріп, ғайберен қырық шілтен осы отырған қауымды қорғап, қоршап жүруге Алла нәсіп етсін. Оразадарың қабыл болсын. Аумин.
Мұқтаж отбасылар бізге өздері өтініш білдіріп, жағдайларын айтады. Соның кейін біз оны сұрап келген адамға енді бере бермейміз, біз оны тексереміз. Өзіміздің осы зекет қорының зекет ТДК деген Инстаграм парақшамыз бар, Фейсбуктағы парақшаларымыз бар. Және де почтамыз да бар, бізге енді өтінішті қолма-қола кеп білдіреді. Жалпы Талдықорған өңірі бойынша 8 зекет қоры жұмыс істейді. Онда 12 адам жұмыспен қамтылған. Республикалық деңгейде құрылған қор алдағы уақытта Батыс Қазақстан, Атырау өңірлерінде де 6 отбасыға үй сыйламақ. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Кеше кешкілік Жетісудің бас қаласындағы 7 субұрқақ іске қосылды. Көптен күткен қуаныш, мамырдың соңы күн ысый бастады, әрі жұрт карантиннен жабыға бастаған кез. Субұрқақтар көз қуантып, жан жадыратар күшке ие. Оразада ауыз бекітіп жүрген көпшілікте салқын судың маңына барып, бір марқайып қалды. Тансантқан табиғаты дархан дала, өзен көлі сарқырап аққандара. Жүрегі Жетісудың Талдықорған киелі арман қала. Құрметті Талдықорғандықтар мен қала қонақтары, бүгін біз субұрқақтарын іске қосу маусымына орай жер жаннаты Жетісудың орталығы Талдықорған шаһарының көркіне сән беріп, ажарын әрлендіре түскен Талдықорған қаласының әуенді субұрқақтарын іске қосамыз. Қауіпті індет екі айға созылған төтенше жағдайдан кейін тұрғындардың жабырқаған көңілін көтеру мақсатында қала билігі Жетісудің орталығындағы барлық субұрқақтарын іске қосты. Енді қала тұрғындары мен қонақтары қаланың үш жерінде әсем әуеннің ырғағымен мың бұрала билеп аққан суды тамашалай алады. Әуелеген әуен біресе атқылай, біресе саябырлай әдемі шашылған су. Айналасының аурасы керемет. Қала тұрғындары лезде көптеп жинала қалды. Субұрқақтар қалада бұрыннан бар, бірақ жаңадан ашылғандай әсер алды жұрт. Айнала тамашалап жүр. Әсіресе балалар мәз, естері шығып ойнап жүр, ересектер де риза. Қаламызға өте жақсы көңіл күй сыйлайды балаларға және қонақтарға. Карантиннің бар жоғы да білінбейді. Өте қуаныштымыз. Қаншама күн отырды енді. Балалар енді таза ауаға шығып, мына фонтанның мінекей болсын, керемет әсем көріністерін көріп жатыр. Жақсы. Айбат болды серуендеуге, демалысқа келіңіздер. Айбат, жақсы, қуанып жатырмыз. Әсем ән тыңдап жанрахатын аламын десеңіз, мұндай субұрқақтар Талдықорғанның үш жерінде бар. Орталық алаңда, жастар саябағында және Бекен Римов атындағы драма театр алдында орналасқан. Күнделікті сағат 10-нан түнгі 22:00-ге дейін істейді. Алмат Хамит, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.